Сәлем, достар! Сіздер Айдай мен Арайдың каналындасыздар және де бүгін мен Әділет пен осы Арай мен Адайға 5-5 заттан әперетін боламын, достар. Қалаған 5 заттан таңдайсыңдар, достар. Осы видеода, достар, до конца болыңыздар, өте қызық видео болады, достар. Ал онда кім бастайды бірінші? Арай бастасын да, Әділет, иә? Давай, Арай бастасын. Ал давайте, Арай, Айдай, сен қал, сендердің қалаған 5-5 заттарынан әперемін. Ал кеттік, таңдаңдар, иә? Любой заттарын таңдай беріңдер. Мына жерде Milky Way бар ма, Марс бар ма? Не деген тәтті тәтті заттар бар мына жақта. Давай, таңдаңдар екеуің. Міне, корзина Әділет әкеліп берді. Молодец, Арай бірінші затын таңдады. Ой, молодец, Айдай да Баунти жегісі келіп тұр. Е, ана жерде жүрсеңдерші, кеңдер. Мына жерде. Мына жерде тәтті тәтті бөлімі бар. Осы жақта Альпен Гольд бар ма? Мына жерде бір штук қана Киндер Сюрприз алып кетті. Басқаша түрі бірақ. Аласың ба? Әлі саған зат қалмайын деп тұр ғой. Сен алам дегенше. Кеттік, мына жерде Барнилар бар. Выбор өте көп, мына жерде Мерсилар. Ой, молодец, Киндер Сюрприз мына жерде отаны тұр ғой. Киндер шоколадтар бар, міне, дәуін алсаңдар да болады. Екеуің екі екі зат таңдады. А жоқ, мына жерде бес зат тұр, иә? Арай үш зат таңдады уже. Ал Айдай екі зат. Мармелад аласың ба, мармелад? Иә, мынандай мамбалар да бар. Әдемі, әдемі. Не деген керемет. Қанша заттар болды? Қазір бірінші санап жіберейік, иә? Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Арай төрт зат таңдады уже. Ал Айдай үш зат. Енді Арайдың екі заты қалды ғой. Бұл жерде шайлар сияқты, тек қана кофе. Ал мына жақта, достар, өңкей сулар ғана. Су алсаңдаршы, су. Неше түрлі сулар бар екен. Вау! 2 литрлік Спрайт аласыңдар маған. Настя, мынаны қарасаңдаршы. Қандай су, соктар да бар екен. Ұнатпайсыңдар ма? Қандай сок? Қалағандарыңды алсаңдаршы. Күшті күшті соктар. Настя, көк цвет те бар екен, міне. Әкел, өзім сала саламын. Қандай сок мынау? Вау, япи деп. Так, Арайдың уже бес заты бітті. Енді Айдайдың екі заты қалды. Әкел, әкел, әкел беремін өзім. Молодец, Арай мен Айдай, молодец қыздар екен ғой, иә? Міне, мынандай сок алдың сен. Енді бір затың қалды, Айдай. Қандай зат аласың тағы? Е, ағаға бере сал. Әділет өзі салып. Чипсы аласың ба? Мына чипсылар бар екен. Мына сулар неше түрлі. Мына жерде, Айдай, мына жерде, міне, сулар. Су деп қой, чипсылар. Қандай чипсы аласың? Чипсы ұнатасың ба, Айдай? Вау, Лейс крабпен. Молодец. Бұл бес бес заттан алды Арай мен Айдай. Енді бір-бір көріп шығайық та, иә? Нендей заттар алған? Ке, Айдай, сен қандай заттар алдың? Андай краб алды. Сосын, иә, осындай Мен Яппи алдым. деген су алды, Арай алды. Мынаны Айдай алды, иә? Молодец, вкустарың күшті екен ғой. Мына кім алды? Мен. Так, бұл Арайдікі. Мына мамба ше? Мамба да Арайдікі, иә? Менікі. А, Айдайдікі. Сосын Менікі. ол На ана. Арайдікі. Баунти. Ә, Баунти, сосын Киндер Сюрприз біреу емес па, иә? Киндер Сюрприз мынау. А, болды, иә, бес бес заттан болды. Иә, бес. Болды, енді кеттік, кассаға барып төлейік. Сосын барып Әділетке көшетін боламыз, иә? Ей, молодец, Арай мен Айдай күшті нәрселер таңдады ғой, иә? Молодец, еще тез тез таңдап тастады. Енді Әділеттің кезегі. Әділет, саған қиын болады. В общем, бар заттың бәрін алып қойды ғой, саған қалдырмай. Ал, достар, біз Арай мен Айдайды заттарын алып, уже пакетімізге салып қойдық. Енді Әділеттің кезегі. Әділет, че там? Қалаған бес затын ала бер. Мороженое, мына жерде неше түрлі заттар. Ойыншықта тұрған кезде қандай мороженое? Еще өтірік мороженое, достар, қарасаңыздаршы. Қандай қандай мороженое мынау? Андай аласың ба, Әділет? А, еще ат затын. Зың екен, ана кішкентай түрі бар екен мына жақта. Ту, Арай мен Айдай мына жақтарға әкелмеппіз ғой, иә? Мына жерде неше түрлі күшті заттар бар екен ғой. Осындай аласың ба? Кән? Е, екеуміз атсамыз, сосын үйге барып. Ма, кеттік. Бірінші машина кетті. Ой, то есть ойыншықтар ішінде машиналар да бар екен. Дота, а, ойбай. Дотс екен. Дотс. Ол не ол ішінде? Гарри Поттер. Лего деп қойыпты мына жерде. Гарри Поттер. А, қарасай. Үстіне, короче, бір бәле саласың ба? Банкрот боласың, короче. Қойшы, банкрот қылмашы, мен әлі маған жаның ашысын да. Мына жерде күшті күшті машиналар бар екен. Гелик па анау? Советовать етіп отыр. Екі затың кетті ма? Енді үш заты қалды. Макларен. Кәні? Макларен. Ойбай, не деген керемет машина анау. Уже болды, ойыншықтарға тратить етуге болады. Е, ойыншықтар болма, алып қойма ойыншықтарды. Жүрсе, ар жақтарды көрейік. Мына ойыншық емес, мынандай заттар да бар екен, слайм, анау мынау. Слайм. Пластилин аласың ба, тамекөш сияқты? Тамекөш болса, сразу пластилин алады. Е, қарасай. Кукла, әдеуіш саған подарка. Сушняк корм. Ю, сразу 2,5 литрлік кола бар екен да, е. Ту, бағана қыздар жақсы еді ғой. Арай мен адай жақсы еді ғой. 0,5 0,5 аласың, сен болсаң сразу 2,5 литрлік су. Мына жақта да ойыншықтар бар екен әлі. Бірақ тек қана қыздарға екен да, бұл жақта розовый. Қарасай. Понять и простить. Әлі саған подарка. Сен өкпелегішсің ғой, мына саған подарка. Ойнап айтамын, достар, әлі өкпелегіш емес. А, неше неше түрлі. Сізге ұқсайды ғой. Е, қойшы, вообще ұқсамайды да ғой, өтірікші. Мбаппе. Ой, саған мынау ұқсайды. Ал, Адуш, енді тағы не заттар аласың? Сен любимый жағыңа келдік қой. Иә, қанша зат алдың? Үш зат қой. Үш. Үш. Үш зат. Значит, сен любимый заттарың келдік қой, мына құрт деген ше. Мына қандай қандай құрт? Красный. Красный. Мен белый деп ойладым. Арай, Арай мен Айдаймен посоветоваться етсей, кеңесіп, не алсам болады деп. Кәдімгі не? Осындай алайын. Ойбай, қандай қандай құрт мынау? Хром Ақбастау дейді. Осындай құрт көргенсіздер ма, достар? Мынандай упаковкада. Қалай аласың енді? Йогурт анау мынау алмайсың ба? Лучше қоя тұрса, бірінші мынандай йогурт Құртты ал. қойсай. Е. Мына мынандай күшті күшті соктар бар екен. Е, ана йогуртты қарасай. Ана не? Деген күшті. Кән? Да, мынау- Дешевыйға не манить етіп отырсыз ба сіз мені, а? Ай, жоқ, е, қандай дешевый? Аналар не дешевый емес қой, 535 теңге. Ана 700. А, мақұл. Значит, тағы да кефир алмайсың ба? Кефир қатты болады. Е, ана ішінде екен ғой йогурттың отаны. Не деген тола. Мен деген әлде 10 не болса ше, ана жақта сырники алатын едім. Сырники. Сырники кішкентай кішкентай ғой, ана дәу нәрсесі. Сырники алмай. Мынандай нәрсе алайын. Уә, қойшы. Нанға жағып жейсің бұны сосын. Е, мына Магнумның істемейтіндері жоқ, қарасаңыздар, достар. Не деген күшті қылып тастаған яқтың бәрін. Мына қазір Бешбармақ. Бешбармақ, үш ана ішінде кола. Мұзбен, ол мұзды қалай киіп кетпейді? Монстр. Монстр, ойбай, неше түрлі. Әдемі қылып мына жерде домбыра тұр ғой. Әдіш, домбыра тарта аласың ба? Жоқ. Тартып көрші та, саған жарыса ма екен. Кәне, ұстап көрші. Ау? Жабысқа. А, жабысып қалған ба? А. В общем, мына жақты зың қылып тастапты, достар, қарасаңыздар, керемет екен. Әрі базар жоқ, әдемі, еще екі жағын коламен толтырып тастаған. Әдіш, енді бесінші сатың ғана қалды, иә? Төрт зат алып қойдың, енді бесінші зат қалды. Не аласың бесінші зат? Мына шетелде мынандай типа. А, без Лейс. Без Лейс нет футбола дейді. Мына е, бұл жақта да күшті қылып тастапты, е. Дэвид Бекхэм мен Тьерри Анри. Алмайсың ба Лейс? Желание бар ма? Қайсы ойын? Сандық бар екен ішінде. Дәуін алғың келіп тұр ма? Дәуі қай жақта оның? Ана жақта Принглстар бар екен. Жүрші, сол жаққа барып көрейік. Кәне, мына жерде Принглстар, неше түрлі әдемі әдемі Читостар бар екен. Аласың ба? Лучше осындай крекс алса, крекс. Крекс алайын ба? Иә. Банкрот болса. Мақұл. Бапта. О, бес зат болды ма енді? Иә. Кәне, көрейікші енді заттарын. Кәне. Мақұл. Осындай дәмін аласың ба? Так, енді, достар, әлі де заттарын көрейік. Екі, үш, Төрт, бес. Кәні, бірінші затың қандай? Мынау не? А, лего типа. Сурет Бірінші саласың анау. затым мынау, Легомен. екінші затым мынау, үшінші мынау, мынау. Сосын мынандай ататын кола, чипсы, сосын барып йогурт. Достар, Әділеттің заттары күшті екен. Кет, төлейік, иә. Ал, достар, біз Арай, Айдай, Әділетке күшті күшті, в общем, общий 15 затын алып бердім. Достар, ұнады ма сендерге алған заттары? Ұнады ма? Әділетке де ұнапты ғой. Ой, зың зың заттар алыпты. Базар вкустары, қыздар вкустары күшті екен, әдемі әдемі заттар алды. Ал онда, достар, осы каналға подписаться етуді ұмытпаңыздар және де, достар, коммент жазуды және де лайк басуды да ұмытып кетпеңіздер. Активностьті күшті қылып көтеріп тастайық, достар, иә. Ал онда, достар, келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.